Мына пластмасс шелек жарылып кеткен түбінен. Соны қалай кілейлеуге болады деп бәрі ойланып, бері ойланып. Мына пайкамен кілейлеуге бел будым. Әзірге кілейлеп жатырмыз. Осылай пайканы жақсылап қыздырып аласың да. Осылай бірінші бүйтіп батырып шығамыз да, қыздырып. Содан соң былай жабыстырып тастаймыз, бәрін біріктіріп. Қазір болғаннан соң су құйып қараймыз ішіне. Аға ма, ақпай ма? Міне, осы жерден мына жерге дейін жарылып кеткен болады. Міне жамап болдық шелекті. Енді қазір су құйып қарайтын боламыз ішіне. Астын қарайық енді. Бұл күнделікті жаңағы далаға балшыққа неге стройкаға құрылысқа арналған шелек. Сол үшін іштері деген жаман болып жатыр. Міне су жоқ астында. Асты таза. Міне осылай жасап алсаңдар болады.